қазақ өнерпаздары кәрі ұрлықты таңырқатты. Қазақ ұлттық өнер университетінің Еуразиялық симфониялық оркестрі скрипкашы Айман Мұсақожаевамен бірге Еуропаның Австрия, Италия, Франция, Ресей сынды мемлекеттерін аралап 10 күндей өнер көрсетті. Аснадан шыққан өнер ұжының алған бағыты Австрия мемлекеті. Оркестр бұл сапарға ұзақ дайындалды. Бірнеше айға созылған дайындық жұмыстарынан кейін көптен күткен айтулы күндер келіп жетті. Алда даңғыл жол, биік белес үлкен сахналар. Халық әртісі Айман Мұсқожаева бастаған өнер ұжымының Еуропаға гастрольдік сапарын Австрия астанасы Вена қаласынан бастауы тегін емес. Біріншіден қазақ елі, іргелі халықаралық ұйым Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына биыл тұңғыш рет төрағалық етуде. 56 елдің басын қосқан Еуропалық ұйымның бас штабы осы Вена қаласында орналасқан. Безусловно, ықпалды һәм іргелі ұйымның төрағасы болып сайлануымыз әлбетте әлемдік қауымдастық алдындағы президент Нұрсұлтан Назарбаевтың беделі. Бұл біздің қазақ елінің жеңісі. Тәуелсіздік алған 18 жылдың ішінде қазақтың елі саяси, экономикалық және әлеуметтік салаларда талай табыстарға қол жеткізді. Әрине, саяси экономикалық байланыс қауіпсіздік мәселелерінен өзге, біз Қазақстанның мәдени рухани жетістігін дәріптеуіміз керек. Сондықтан бүгін Вена қаласында Айман Мұсақожаева, Фуат Мансұров сынды тұлғалармен қатар жастардың да өнер көрсетуі кездейсоқтық емес. Айтулы оқиға біз үшін үлкен мәртебе. Вена және музыка бұл егіз ұғымдар. Бір кездері ежелгі Венада әлемдік деңгейдегі Бетховен, Моцарт, Шуберт, Шульц сынды классиктер дәурен құрды. Әрине, бұл композиторлардың бәрі Австрияда дүниеге келген жоқ, бірақ Вена олардың шығармашылық отаны болды. Австрияның астанасын әлі күнге дейін әнмен күй әлдилеп тұр. Жыл сайын Венада әйгілі композиторлардың есіміне арналған музыкалық фестивальдер өтіп тұрады. Өнер бәйгесіне қатысуға шартарапқа даңқы жайылған оркестрлер мен орындаушылар арнайы келеді. Олар Венадағы концерт хаус, Музикферайн, Софиензал, Штатхал секілді іргелі концерт залдарында өнер көрсетеді. Қазақстандық артистердің Еуропаға гастрольдік сапарды ғасырлар бойы қалыптасқан дәстүрі бар өнер мекені Венадан бастауы заңдылық еді. Өнер саңлағы Айман Мұсақожаевамен Ұлттық өнер университетінің Еуразиялық симфониялық оркестріне Венадағы өнер дәстүрін жалғастырудың еншісі тиді. Олар Австрияның Музикферайн концерт залында өнер көрсетті. Музикферайн Венаның жүрегі десе болады. Бұл концерт залы өзінің керемет акустикасымен әлемге мәшһүр. Мәдениет ошағында талай жұлдыздар өнер көрсетіп, шығармашылықтарын шыңдады. Ал Айман Мұсақожаева Музикферайн сахнасында өнер көрсеткен тұңғыш қазақстандық артист. Веналықтар әлем әртісі Айман Мұсақожаеваның шығармашылығы жайлы хабардар десе де болады. Себебі осыған дейін скрипкашы дәл осы сахнада Австрия жұртын талантымен тәнті еткен болатын. Қазақ мәдениетінің жарық жұлдызы Айман Мұсақожаевамен бірге кеште өнер көрсеткен Еуразиялық симфониялық оркестрге Қазақстанның, Татарстан мен Ресей мемлекеттердің халық әртісі, әлемдік дирижерлік өнердің хас шебері Фуат Мансұров жетекшілік етті. Жас 80-нен асқан дарын иесінің күш жігері, толастамаған таланты кім кімді болса да бей жай қалдырмады. Өнер деп осын айт, маған бүгінгі концерт ерекше әсер қалдырды. Келгеніме еш өкінбеймін. Мен Қазақстан жайлы көп естігенмін. Бүгін сол елдің таланттарын көзбен көргеніме қуаныштымын. Осы кездесу маған келешекте Қазақстанға бару керек деген ой тастады. Сөзсіз тамаша болды. Әсіресе солист скрипкашының шеберлігі қатты ұнады. Керемет ойнайды. Қазақстанымыздың аты шығып тұрады. Қазақстанда, Аурупада, дүниеде танып тұрады, қиын жақсы болды. Хороший концерт. Бұл Вена төріндегі өте байыпты кеш болды. Айман Мұсақожаева қандай талант екенін мен жақсы білемін. Ол тек жоғары дәрежеде өнер көрсететін әртіс. Екі сағатқа созылған концерттен веналықтардың жақсы әсер алғанын сөзсіз. Биік белестің бірін бағындырған оркестрдің алдында алынбаған асулар бар. Алда Италия.
үшінші күн дегенде өнер тобы Италияға келіп жетті. Мұнда Айман Мұсақожаева мен оның шәкірттері Санта Чичили консерваториясында өнер көрсететін болды. Санта Чичили Италиядағы ең көне әрі беделді оқу орталығы. Консерваторияда әлемдік музыка өнеріне сүбелі үлес қосқан атақты тұлғалар білім алып, бүгін сахналарға қанат қақты. Санта Чичили консерваториясы қазір де шын таланттардың бесігі. Осы киелі өнер ордасында Еуразиялық симфониялық оркестр тұңғыш рет ойнамақ. Үлкенсін, сондықтан оркестр мүшелері концерт алдында бірнеше сағатты дайындық жұмыстарын арнады. Оркестр қазақ музыкасында өзіндік қолтаңбасы бар танымал композитор, қоғам қайраткері Еркеғали Рахмадиевтің шығармасы Дайрабайды орындап шымылдырық төтірді. Симфониялық күй оркестрдің ерекше шабытпен орындайтын тамаша туындыларының бірі. Ал Құрманғазының сарыарқасымен көмкеріліп көрнектелген композитор Сергей Еркімбековтің алтын арқа туындысы көрерменнің көзайымы болды. Қазақтың кең байтақ атырабы, көк майса жазығы мен орман көлі, көгінде бақыт құсы қалықтаған көк аспаны алтын арқа шығармасына өзек болған. Қошшекті домбырадан күмбірлей төгілген күй тұла бойды шымырлатып барып көңілге қонды, жүрекке жетті. Осынау ғажайып дала сазын ұғыну үшін музыкадан өзге тілдің қажеті жоқ еді. Бәлкім, өнердің құдіреті осы болса керек.
16 мен 24 жас аралығындағы жастар кәсіби мамандар ойнайды. Мұндай дарындар қазақ елінің мақтанышы ғой. Қазақстан саяси экономикалық дұрыс бағыт ұстанған ел ғана емес, сонымен қатар рухани мәдени дамуға қол жеткізген іргелі мемлекет. Председательство в ОБСЕ. Қазақстанның Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымына төрағалығына арналып, мұндай мәдени шараның өткізілуі игі. Қазақ музыкасына деген рим жұртының ықыласы онсыз да қамшы бастырмайтын жалынды жастардың шабытын жарықтатты. Ал Айманым Соқожаеваның талантына тәнті болған итальяндықтар скрипкашыны біразға дейін сахнадан жібермей тағы өнер көрсетуін сұрады. Өте бақытымын, бірінші рет назалда ойнап, сонша жақсы қарсы алып бізді халық. Италия олар браво демейді, ол айтады брави. Содан бүгінгі біздің студенттеріміз өте үлкен талантты жұмысты көрсетіп, халық та риза, біз де ризамыз. Қазақ өнерпаздарының Италиядағы сапары сәтті болды. Ұлттық өнер университетінің ректоры Айманым Соқожаева мен Санта Чечили консерваториясының басшысы өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойды. Келешекте екі оқу орнының студенттеріне тәжірибе алмасып, шығармашылықтарын шыңдауға мүмкіндік тумақ. Еуропада осы үлкен сахналарда ойнағаныма өте қуаныштымын. Бұндай үлкен сахналарда ойнау өте мақтаныш. Еуропада үлкен-үлкен сахналар бар. Онда үлкен әйгілі мұғалімдер және де артистер өздерінің өнерлерін паш еткен. Сондықтан біздерге жастар үшін ол үлкен мәртебе. Айман Мұсақожаеваға үлкен рахмет, осындай Еуропаның асы мәртебелі астаналарына барып атырмыз ғой. Ол әр музыканттың арманы. Қазақтың мәртебесін өсіретін өнерлі жастар тәрбиелеп жатқан Айман сынды таланты бар елдің ертеңі баянды дейді Еуропа жұрты. Рим және Париж. Еуропаның ең беделді сахналары қазақстандық өнерпаздар үшін есігін айқара ашты. Франция атабан тіреген өнер университетінің Еуразиялық симфониялық оркестрі Париждегі ең беделді мәдениет ошағы Гавил сарайында өнер көрсетеді. Франция әлемдік мәдениеттің биік шыңы. Берлиоз, Сен-Санс, Гуно, Бизе сынды француз классиктердің есімдері тарих жадында қалды. Парижде іргелі екі концерт залы бар – Гаво және Плейл. Өнер университетінің ұжымы концерт қоятын Гаво залы 1907 жылы бой көтерген. Гавоның үлкен залы 1100 орынға лайықталған.
играя фафами. Еще чуть-чуть пониже, пожалуйста, второй волторный. Чумяк. Еще вместе. Да. Дер шарын, жеті рет шарлап келдім, көрмеген оркестрлерім жоқ. Онда Американың, Европаның оркестрлері, біздің мына отанымыздың оркестрі. Бұл енді бірінші рет, мен ойлайым, жастар оркестрі осындай күн әлемге шығатыны. Бұлар енді өте жақсы талантты жігіттер, күннен күнге нығайып барады оркестр. Мен ойлайым, мына Францияның өте жоғары дәрежелі публика. Ол енді ұят болмас біздің көрінуіміз. Кешегі Римде болған оркестр керемет жақсы өтті. Оркестр талмай еңбектеніп жатқан кезде концертке келген париждіктер қазақстандық суретші Лейла Махаттың көрмесін тамашалады. Қылқалам шебері Еуропадағы сурет көрмесіне екі түрлі бағытта жасалған туындыларын ала келіпті. Жақсыны көрмекке келген жұрттың көңілін көтерген домбырашылар осы жерде кішігірім концерт беріп те үлгерді. Композитор Сергей Еркінбековтің мұнара шығармасын Париж сахнасында тұңғыш ойнады. Мұнара терең философиялық, поэтикалық шығарма. Классикалық туынды оркестрмен қоса халық аспабы қобызға арнап жазылған. Мұнара деген симфониялық сурет деме дейміз. Музыка тілінде айтқанда шығыс елінің терең сезімі, философиясы, ойлары, аңыздарын бәрі соғы шығармада мен көрсетейін деп едім. Европада бірінші рет емес орындалып жатқан. Прага, Вена, Будапешт орындалған. Енді бүгін Парижде бірінші рет орындалып жатыр, премьера. Концерт еуропалықтардың қазақ елі мәдениеті туралы таным түсінігін кеңейтуге жол ашқан айқын. Мен мұндай жас оркестрді алғаш рет көріп отырмын. Әрсе қобыздың үні ерекше екен. Концерттің бірінші бөлімі ерекше, жан жақты болды. Жастардың талабы күшті. Француз жұртына етене таныс емес ұлттық шығармалардың ойналуы көрерменді ынтықтырып, қызықтырып қойды. Thank you.
Европаның талғампаз қауымын таңқалдыру оңай шаруа емес деп жатады. Алайда қазақтың өнер майталманы Айманның Соқожаеваның шығармашылығы француздардың ерекше қызығушылығын тудырды. Скрипкашы кеңес композитор Арам Хачатурянның скрипка мен оркестрге арнап жазған концертін көрермен назарына ұсынды. Айманның Соқожаева бұл шығарманы сонау бала кезінде Хачатурянның алдында ойнап батасын алған болатын. Туған жылын айтып қойдым ауа. Соны ойнады, Хачатурян одыр күжіріп, бұлай қалақ қарсы түкті үлкен адам болады. Бір уақыты осы, мәз майран бап болды. Ой, мұна ұсымдық қой. Слушай, а че вы ее скрываете? А че его не показываете? Мен айтым, Арам Ильич, обычный казах и просит бата, Айман ойнап тұрған осын бетіне. Айман Мұсақожаева деп, мынандай оқулармен жазып берді. Бүгінгі концерт туралы екі нәрсені атап өткім келеді. Мен Қазақстанда 2005 жылы болғанда қазақ өнерімен танысудың сәті түсті. Жас өнерпаздарға сонда разы болған едім. Бүгін олардың шыңдалғанын көрдім.
Екінші айтарым, Қазақстан рухани бай ел. Соған көзім жетті. Мынадай талапты жастары бар ел, мақтауға тұрарлық. La soliste est excellente. Біз бүгінгі концерттен қайталанбас әсер алдық. Жастардың бойынан жалындаған жігерді, Қазақстандық композиторлардың шығармаларынан ұлттық болмысты, мәдени талғамды, биік өнерге деген құштарлықтан қарадық. Таңдаулы сахналарында концерт берген өнер ұжымы атбасын Мәскеу қаласына бұрды. Ресей астанасында Еуразиялық симфониялық оркестр Петр Чайковский атындағы Мәскеу консерваториясының үлкен залында концерт берді. Айман Мұсықожаева үшін Петр Чайковский атындағы Мәскеу консерваториясының орны ерекше. Әлемдік скрипка мектебінің жарық жұлдызы Айман Қожабекқызының шығармашылық жолы осы залдан бастау алады. Осы сахнаға көтерілгенде өткен күндер еске түседі. Студенттік жылдар, әсіресе Чайковский атындағы халықаралық байқаудағы жеңіс өмірімдегі ең бір қуанышты сәт береді. Бұл сахнада өнер көрсету мен үшін нағыз мереке. Ұлттық өнердің нәзіктігі мен көпқырлы батыс классикасын тамаша үндестіре білген шығармашылық ұжымның шеберлігіне мәскеуліктер 10 минут бойы тік тұрып қошемет көрсетті. Ең таңдаулы сахналарында өнер көрсеткен Қазақ ұлттық өнер университеті елге үлкен табыспен оралды. Бұл табыс қазақтың даңқын асқақтатып, өнерін әмбеге аян еткен, өрісі кең, өресі биік қазақ жастарының жеңісі. Бұл жеңіс ғасырдан ғасырға жеткен, бабалар ұрпаққа аманат еткен мәдени мұрасы бай қазақ өнерінің жеңісі.